Қазақтың ұлы ақыны, философ әрі ағартушы Абай Құнанбайұлының есімі Францияда мәңгілік сақталатын болды. Алматы қаласының мың жылдық мерейлі тойының аясында Рен қаласында Абайдың қола мүсінін салтанатты ашу рәсімі өтті. Абай Құнанбайұлының қола мүсіні Францияның Рен қаласының Алматы бағында орнатылды. Алматы мен Рен қаласы осыдан 25 жыл бұрын туыстас қала атанған болатын. Сондықтан Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек бастаған қазақстандық делегацияның сапары Алматының мың жылдығы, тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы мен екі елдің бауырластығына ширек ғасыр толу мерекесіне сәйкес келуі бекер емес. Мен жалпы ойлаймын, осы екі қаланың қарым-қатынасы арғашанда күшейтін болады. Соның үстіне Рен қаласы ол бір үлкен агломерацияның орталығы, жастардың қаласы. Алматы қаласында осы жерде 38 жоғары оқу орындары бар, инновациялық қала. Сондықтан біз экономика, мәдениет, басқа салаларда көбірек жұмыс істейміз деген ойдамыз. Енді Абай мүсіні Францияның болғандықтан осы халқы біздің мәдениетімізді, тілімізді, дәстүрімізді көбірек біледі деп мен сенемін. Мен бүгін Алматы қаласының мың жылдығын өзімен аттас осы Алматы бағында атап өту шарасына және Қазақтың ұлы ақыны данасы Абай Құнанбайұлына арналған ескерткіштің ашылу салтанатына қатысқаныма өте қуаныштымын. Француз ақыны Луи Арагон ағартушы Абайдың данышпандығына таң қалған болатын. Ол французда Абайға тең келер ақын жоқ болған емес. Оның шығармаларын 19-шы ғасырдың ең үздік классикасы деп бағалаған болатын. Енді Абайдың есімі қаламыздың сәулет бейнесінде мәңгі сақталады. Алматы әкімшілігінің делегациясымен бас қосып, қаламыздың экономикалық және іскерлік топтармен бірлесе отырып, өнеркәсіп, цифрлық индустрия мен туризм, мәдениет және білім беру салаларындағы ынтымақтасу мәселелерін талқыладық. Екі жақты кездесулер барысында қос қаланың басшылары шаһарды көркейту, көлік, мәдениет және білім беру саласында жүзеге асып жатқан көптеген жобалардың ұқсастығын атап өтті. Қазақстан делегациясының құрамында барған дәстүрлі әншілер, сазген сазы, фольклорлы этнографиялық оркестр мен басқа да қазақ өнерпаздары Рен қаласының тұрғындарына әннен шашу шашып өнер көрсетті. Талғатбек Абдығожаев, Жанат Эрнест, Жомарт Ахметов, хабар 24, Франция.